Таразда тағы да жаңа жылдық шырша өртенді. Оқиға Қазақстан Республикасының тұңғыш президент саябағында 31 желтоқсан таңғы сағат 8:30 шамасында орын алған. Жасанды шыршаны 56 жастағы ер адам өртеген. Белгісіз тұрғынның саябақтағы қасақаны әрекеті бейне бақылау камераларының біріне түсіп қалған. Қазірде ол өз кінәсін мойында уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 208-ші бабымен бөтеннің мүлкін қасақана жою немесе бүлдіру сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізіліп жатыр. Президенттік саябақта жасанды шыршаның өртенуі болды. Сағат 08:34-те өрт оқшауланып, 08:35-те толық сөндірілді. ТЖД қызметкерлерімен 8 қызметкер және 2 бірлік техника жұмылдырылған болатын.